Ол азаматтары бұқаралық спортты дамытуға үлес қосты. Әйтеке би ауданы Аралтоғай ауылының жігіттері облыс орталығында волейболдан турнир ұйымдастырды. Әр жас ерекшелігіне қарай ауыл азаматтарынан 10 команда жасақталған. Ардагерлер құрамасынан жастар командасы аралығындағы ойын тартысты өтті. Спорттық ойын бұған дейін Аралтоғайда тұрақты ұйымдастырылатын. Жұмыс басты азаматтар ауылға жете алмаса да Ақтөбеде дәстүрлі істі жалғастыруды қолға алды. Күн ұзағын өткен шарада ауылдың 1999 жылғы жігіттері бас жүлдені иемденді. Ұйымдастырушылар бұл туған жерге тағзымның бір парасы ғана деп отыр. Тағы бір мақсат жастарға өнеге боларлық іс жасау. Халықтың денсаулығының кепілі дейді ғой спорт. Сондықтан да мына жастарымыздың осындай спортқа бет бұруы, жаңағы көшеде көп жүрмей, осындай спорт залдарда ойын сауық құрулары осы өсіп жатқан жастардың елдің болашағы деген әңгімеге саят. Сондықтан да осы спортпен айналысып жатқан жастарға сәттілік тілейміз бәріне де. Үлкен спорттық мереке өтіп жатыр. Оған себеп өздерінің осы күнге дейінгі әр жылғы традициялық ойындарының себеп. Және де қазіргі заманда егеменді еліміз еңсесін көтеріп тұрғанда ауыл жастары және де рухани жаңғырудың кезінде өздерінің сонау әке шешеден алған сол кездегі тәрбиесінің арқасында әлі күнге дейін осы салауатты өмір салтын жалғап келе жатыр.